Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіз. Бүгін сіздерге тамшы деп аталатын самсаның рецептімен бөлісемін. Өте жылдам дайындалады және де өте жұп-жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап, менің еңбегімді бағалап, каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Ендеше бірге дайындап көрейік. Ең алдымен қамырын жасайтын боламыз. Ол үшін ұнымызға осылай маргаринді араластырып алатын боламыз. Екі қолдың көмегімен жақсылап толықтай араластырамыз. Егер де маргариніңіз қатты болатын болса, үкіштен өткізсеңіз де болады. Дәл осы видеодағыдай екі қолмен барлығын жақсылап араластырамыз. Бұл жерде маргарин немесе сары май алсаңыздар да маңызды емес, өзіңізге қалағанын қоса беріңіз. Енді кезекте қаймағымызға бір жұмыртқаның сары уысын қосамыз, және де бір шай қасық ас содасын осылай бөлек ыдысқа салып, үстіне 6%-дық алма уксусын осылай бір үлкен ас қасықпен толтырмай қоятын боламыз. Және де жақсылап араластырып аламыз, осылай көпірігі басылғаннан кейін қаймақтың үстіне қосамыз. Бір шай қасықтай болатындай тұзымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Толықтай біркелкі масса болғанша араластырып, осы қоспамызбен қазір қамыр елейтін боламыз. Артық ешқандай су да, сүт те қоспайсыздар. Видеода көріп тұрғандарыңыздай, ортасына құйып, жақсылап қамыр елейміз. Ең бірінші осы сұйық қоспамызбен ұнды осылай біріктіреміз қолыңызбен, содан кейін қолыңызбен қысып, жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Өте тез қимылдауыңыз қажет, себебі біздің маргариніміз немесе сары майымыз еріп кетуі мүмкін. Артық ешқандай сүт те су да қоспайсыздар. Осылай дөңгелек қылып аламыз да, үстіне целлофанға кигізіп, холодильникке 20-30 минутқа қойып қоятын боламыз. Қамырымыз тоңазытқышта тұрған кезде біз салмасын дайындайтын боламыз. Алдын ала тартылған етке үстіне осылай пияз қосасыздар көбіктеп турап, және де картобымызды дәл солай турап қосатын боламыз. Өзіңіз қалағандай жасасаңыз да болады. Үстіне тұзымызды қосамыз, және де мен кішкене куркума қосып жібердім. Қара бұрышты да қосуға ұмытпаңыздар. Немесе самсаға арналған паприканы қоссаңыздар да болады. Екі ас қасық сұйық майымызды құйып, жақсылап қолымыздың көмегімен араластыратын боламыз. Дәл осы салманы дайындау міндетті емес, сіздер өз қалауларыңыз бойынша жасай алсаңыздар болады. Асқабақтан да жасауға болады, өте дәмді шығады. Мінекей 20 минут өткеннен кейін қамырымызды алып, екі бөлікке бөліп аламыз. Бір бөлігімізді осылай алып қойып, екінші бөлікті осылай бірнеше бөліктерге бөліп шығатын боламыз. Дәл қазір мына видеода менде самсаның 15 данасы шығады, бірақ мен кішкене үлкендеу қылып жасаймын. Осылай қолыңызбен дөңгелетіп аламыз барлығын алдын ала. Егер кішкене ғана қылып, шағында қылып жасасаңыздар, сіздерде 25 штук самса шығады. Енді кезекте қамырымызды кішкене себе отыра оқтаумен жайып шығатын боламыз. Дөп дөңгелек қылып жаю маңызды емес, басысы біркелкі қылып жайып шықсаңыздар жеткілікті. Қамырымыздың қалыңдығы жұқа немесе қатты қалың болмау қажет, орташа етіп жайып шығамыз. Және де бір ас қасық болатындай салмамызды осылай ортасына тамшы тәріздес қылып саламыз. Және де дәл осы видеода көрсетілгендей түйіп шығатын боламыз. Ішіне қаратып, барлығын осылай әдемі қылып, соңғы жағын үшбұрышты етіп, осылай үшкір қылдып, тамшы тәріздес қылып жасап шығатын боламыз. Ешқандай да қиындығы жоқ, егер арт жағында қамыр өте қатты көп қалса, кесіп алып тастаңыз. Мінекей осылай барлығын жасап, әдемілеп орналастырамыз, және де пергамент қағазын үстіне қойды ұмытпаңыздар. Тек қана жұмыртқаның сарысын осылай бетіне жағып шығамыз, барлық жеріне сол кезде әдемі болып қызарып пісетін болады. Енді бетіне мен кунжут сеуіп шықтым, сіздер мак сепсеңіздер де болады, ол өз қалауларыңызша. Осы кезде пешімізді алдын ала 180 градуста қыздырып қоямыз, және 35-40 минутта дәл осы самсаларымызды пісіріп алатын боламыз. Міндетті түрде өзіңіздің пешіңіздің қызуына қараңыздар. Мінекей біздің самсаларымыз пісті, осылай қызарып, әп-әдем болып шығады. Сіздерге ұнады деген ойдамын, осылай жұп-жұмсақ болып шығады. Егер де менің видеом сізге ұнаса, подписация бөлімін басып, каналыма тіркеліп қойыңыздар. Алдағы уақытта өте оңай рецептермен бөлісетін боламын. Және де қазақша каналдың дамуына өз үлесіңізді қосыңыз. Сіздермен болған Гүлсая, ас болсын!